Алматының тәртіп сақшысы ұрланған қызды атанасына қайтаруға көмектесті. 5 жасар Карина Брагинаны белгісіздер тапа-тал түсте ұрлап кеткен. Қыздың анасы болған жайтты бірден аудандық полиция бөліміне жеткізген. Сондай-ақ бұл суық ақпарды уайымдаған атана Алматы полициясында қызмет ететін өздерінің полицей досына хабарлауды жөн санады. Телефон арқылы тәртіп сақшысы қатты уайымдаған ананы сабырға салып, мүмкіндігінше кәсіби кеңес беруге тырысты. Мұндай жағдайда не істеу қажеттігін, баланы құтқару үшін қандай шара қолға алу керектігін жақсы білген полиция сақшысы Каринаның анасына айтып жеткізді. Бірнеше сағаттан соң Раиса полицейге қайта телефон шалып, баланы ұрлап кеткен әлдебір әйелдің көңілдесімін деп таныстырған бір ер адамның байланысқа шыққанын мәлімдеді. Әйелдің айтуы бойынша әлгі бейтаныс адам қаладағы қозғалысқа қарқынды көше қиылыстардың бірінде кездесуді талап етті. Сол кезде қызды да алып келетінін айтқан. Чтобы как бы не терять драгоценного золотого времени, чтобы не случилось чего никаких дальнейших, чего последствий, мной были приняты меры по задержанию. Также позвонил на 102 на пульту, даже заранее вызвал автоэкипаж «Буран», также скорую для оказания медицинской помощи, чтобы осмотрели ребенка и, если при необходимости, оказали. Была в испуге, в шоковом состоянии, была необходимость, это был мой долг служебный, все мы родители, это на моем месте, я так считаю, что любовь, это гражданский, тем более наш служебный долг, оказать такую помощь, содействие для ребенка. То есть в вечернее время было холодно. То есть. Сол арада күдіктілерді жедел топ қызметкері өзінің әріптестеріне, яғни жол патрульдік полициясы экипажы қызметкерлерінің қолдарына тапсырды. Кейін белгілі болғандай, жағдайдың мән-жайын анықтау үшін күдікті ер адамдар өздерінің аймақтары бойынша Қарасай аудандық полиция басқармасына жеткізілген екен. Онда адам ұрлығы бойынша сот алды анықтау шаралары жүргізіле бастады. Аудандық полициясының мәліметтерінен белгілі болғандай, күдіктілердің қатарында Маргарита есімді азаматша да бар. Әрқайсының бұл қылмыстағы рөлдерін енді тергеу анықтайды. Работать с детьми для меня это недалеко, потому что я отдал 5 лет в ювенальной службе, так что есть работу с детьми и все остальное, их моральное, психологическое состояние, это для меня тоже как бы знакомо. Я думаю, что на моем месте любой сотрудник полиции должен так поступить. Алматы полицейлері жезөкшелікпен айналысқан 16 жастағы Қырғызстан азаматшасын анықтады. Жасөспірім қыз ұйымдасқан қылмыстарға қарсы күрес басқармасының қызметкерлерімен солтүстік айналым көшесіндегі қонақ үйлердің бірінде ұсталды. Анықталғандай, аталмыш махаббат ұясы көлік жығудың төбесінде орналасқан екен. Вы откуда приехали? Из Кыргызстана. Из Кыргызстана. При себе документы имеете какие? Нет. Как с кем приехали? Ну, у меня соседка была, она вроде сказала, что на барахолке работает, и сюда приедет. Ясно. Сколько находится в Казахстане уже? 2 месяца. 2 месяца. 2 месяца вы на барахолке работали хоть? Нет. Нет. Все время здесь, да? Да. А стоимость услуг, интимных услуг ваших? 6200 сейчас. 6200. А почему 6200? Ну, 5000 девушки, 1000 за номер и 200 обслужить. В месяц сколько? 500 чего? 500 долларов, да? А в день сколько клиентов у вас бывает? Ну, разные же. Ну, примерно, средний. 8-7. Мына қонақ үйде рейд барысында 16 жеңіл жүрісті қыз ұсталған. Солардың тек үшеуі ғана қазақстандық азаматшасы болып шықты. Қалғандары Қырғызстан елінен келген бойжеткендер. Данный факт зарегистрирован в едином реестре досудебных расследований. Ведется расследование по статье 134, часть 1, то есть вовлечение занятия проституцией несовершеннолетней. Сонымен қоса полицейлер Сейфуллин мен Сайын көшелерінде рейд жүргізді. Жолдың бойында тұрған жеңіл жүрісті қыздар сол мезетте көрінбеді. Сондықтан анықтау шараларды жолдың бойындағы қонақ үйлер мен барларда, жалпы көңіл көтеру орындарында жалғастыру бойынша шешім қабылданды. Ну, девочки приходят сами по себе тут работать, я отвечаю только за комнаты, за эту гостиницу. Плюс товар вот на мне. Ұйымдасқан қылмыстарға қарсы күрес басқармасында атап өткеніндей, ағымдағы жылдың 8 айы ішінде адам саудасы дерегі бойынша 76 қылмыс анықталды. Атап айтсақ, 4 факт адам сату, 12 жасөспірім балаларды сату, 27 дерек жеңгетайлық бойынша, 30 факт қордан ұйымдастырумен сақтау және 3 дерек адамдарды жезекшелікке тарту. Осы уақыт ішінде жедел топ қызметкерлері 95 адамды арнайы есепке алды. Солардың 80-і жеңіл жүрісті қыз болса, 15-і жеңгетай. Кешкі 8-дің алдында Алматының Түрксіб ауданында адам өлімі мен жол көлік оқиғасы тіркелді. Аталған жағдайдың нәтижесінде жол апатының орын алған жеріне жақын орналасқан үйлердің бірінің 44 жастағы тұрғыны мерт болды.
Полицейлік суқ ақпарға сәйкес рөлдің басында отырған 35 жастағы жүргізуші 114-ші бағыттағы Mercedes-Benz маркілі автобусты Сейфуллин даңғылымен оңтүстікке қарай басқарып келе жатты. Кенеттен қоғамдық көлік жүргізушісі Жұмабаев көшесіндегі жол бөлігінің қақ ортасында тұрған адамды абайсыздан қағып кеткен. Өкінішке орай жүргіншіні тимей кету автобус жүргізушінің қолынан келмеді. Ашық бас ми жарақатымен көптеген дене жарақаттардың салдарынан 2 сағаттан кейін жаяу жүргінші 4-ші қалалық клиникалық ауруханада қайтыс болды. Аталмыш факт бойынша сот алдында анықтау шаралары жүргізіліп жатыр. Алматы полициясы жол қозғалысы ережелері бұзушылықтары үшін айыппұлдарды төлемей жүрген жүргізушілерді анықтау бойынша рейдтерді ұйымдастырды. Әкімшілік полициясы басқармасының берген мәліметтер бойынша арнайы бағытталған рейдтік шаралар Алматы қаласы аумағына кіру мен шығу жолдарында ағын арнайы автоматтандырылған іздестіру кешенін қолданумен жүзеге асырылды. Аталмыш кешендік жүйе мыңдаған көліктің ішінен әкімшілік құқық бұзушылық үшін айыппұлдары бар көліктерді анықтайды. Полицейлерден, прокуратура қызметкерлерінен, мемлекеттік кірістер бойынша департаментінің өкілдерінен сондай-ақ Алматы облысының тәртіп сақшылардан құралған ведомствоаралық топтың кезекті жұмыс орны Жандосов көшесінің шығыс жақ беті. В целях неотвратимости наказания за совершенные административные правонарушения в области безопасности дорожного движения Департамента внутренних дел города Алматы проводятся совместные мероприятия, направленные на выявление должников, не уплативших своевременно административные штрафы, а также в отношении водителей, управляющих транспортными средствами с подложными госномерными знаками без государственных номерных знаков и иные нарушения правил дорожного движения. Аталмыш рейдтерді жүргізу аясында жүргізушілер арасында түсіндірме жұмыстары жүргізіледі. Оларға жол ережесі бұзушылығы туралы ресми үкім тапсырылады. Бұл құжатты алу сәтінен бастап жүргізуші аталған айыппұлды 30 күн ішінде төлеуі тиіс. 2 күнде жүргізілген бұл рейдтік шаралар барысында тәртіп сақшылары әкімшілік айыппұлдарды міндетті төлеу жайында 104 хабарламаға жүргізушінің қолдарына ұстатты. Сонымен қатар полицейлер көлік иелерін жол қозғалысы ережелерін қатаң сақтау жайында тағы бір ескертіп салды. Чтобы своевременно оплачивали соответствующие наложенные административные штрафы, указанные сроки административного законодательства. В противном случае, значит, будут применять соответствующие меры принудительного характера. Он 15-ші қыркүйек күні шамамен түнгі 11-де Абай даңғылында Жандосов көшесінің батыс жақ бетінде велосипедшінің қатысуымен болған жол көлік оқиғасының куәгерлері іздестіріледі. Кейбір мәліметтерге сәйкес велосипедпен келіп бара жатқан бойжеткенді шамамен 118-ші бағыттық автобус қағып кеткен. Алайда қоғамдық көлік жүргізушісінің сөзіне қарағанда велосипедші әйелді әлдебір жеңіл көлік қаққан. Оқиғаның барлық куәгерлерін мына телефондар арқылы хабарласуын сұраймыз. 8-777-778-89-07 және 8-777-306-0001. Келе, Коня, ГАИ десе анаң ішіне кіресің. ГАИ! Жарайсың, тұр. Өмірдің құны жоқ. Барлық жанұяңызбен қауіпсіздік белбеуін тағыңыз. Апатсыз Орталық Азия. Балаларыңды, өзіңді, үйіңді қорға. Алматы қаласының ішкі істер департаменті жедел басқару орталығының мәліметі бойынша өткен тәулікте қалада 179 қылмыс пен оқиғалар тіркелді. Оның 93-і ізі солмай ашылды. Атап айтқанда 4 тонна 138 өзгенің мүлкін ұрлау, 15 бұзақылық. Қала бойынша 18 жол көлік оқиғасы тіркелді, 22 адам жарақаттанды. Thank you.